Африкаға жаңадан келген, біз еш нәрсе сатпаймыз. Біз сатумен, жаңағы сауда сатықпен, алу сатумен айналыспаймыз. Жаңағы сумка арқалап, дорба арқалап, тауарларды алып жүрмейміз. Сол үшін де ең жақсы көретін жеріміз сол. Адам бизнеске шақырудың әртүрлі тәсілі де бар, әртүрлі жолы да бар, бірақ ең әуелі менің бір түсінгенім, өз опытымнан да, өз тәжірибемнен бір түсінгенім, ол адам бизнеске не үшін келеді, қандай мұқтаждығы бар. Конкретно, ақшадан қиналып тұрмын деген сылтау ол бәрінде бар, ол конкретно сылтау емес. Байынша айтқанда, әшейін бүйтіп айтылатын сөздер ғой, жақша, тырнақшаның ішінде. Негізінде әр адамның өзінің конкретно бір мұқтаждығы болады. Ақша, қанша ақша керек данный момент, ол ақша қандай периодта керек, мысалы бір айдың көлемінде кредитін жауым керек, ол 140 мың теңге, соны табуым керек. Мысалы сондай запрос болса, соған қарай план жоспарлап, сонымен қарай жұмыс істеу керек. Да? Ал ең қиыны көбісі бұл, ой, сетевой ма, маған айта көрме, керек емес, қой, жақсы керек емес дейтін адамдар қаншама. Жалпы ол адамдар білмей жатып, естімей жатып, бірден бас тартады. Көп жағдайда солай. Ал егер именно сол керек емес, менікі емес, ол мен оны істей алмаймын, айта көрме деген адамдарды қайтадан хабарласып, асықпай, мүмкіндігінше толық түсіндірсеңіздер, ол адам міндетті түрде сіздің командаңызда болады және осы бизнестің қаншалықты басқа бизнестен артық екеніне көз жетеді. Тағы да адам шақырудың ең қызық жолы, көбінесе мен жұмыс істеймін. WhatsApp-та, ВКонтакте отырған өзімнің барлық адамдарымды, тіпті менде контакт өте көп, бәрін аккаунтқа сақтай бергенмін ғой кезінен бері. Осы номері менде 4-5 жыл болды ма, 4-5 жылдың ішінде сақтай берген номерлердің бәріне мен қайтадан жазамын. Ол адам кім, қалай сақтадым, есімде жоқ, кейде просто 1-2-3-4 деп сақтай саламын, ол адамның атын да білмеймін. Дәл сөйтіп сақтап қойдым ба, біреуін жаңа күліп жатыр ғой, формула 5 деген кім деп өзіміз танымай жатырмыз, білмей жатырмыз контактінің ішінде. Қайтадан шығып сол адамдар, қайтадан танысып, сізді мен білмеймін, қаяқтан алғанымды да деп. Бұл таргет жаңағы рекламадан көрі тегін өзіңіздің қолыңызда барды пайдаланудың бір түрі. Көп жағдайда мен солай жасаймын. И сол адамдармен бір сөйлескеннен бірден бизнес айта алмайсыз. Жай ғана танысып, кім екеніңді білдіріп, қарым қатынасты қалыптастыру мақсатты. Ал Инстаграмда да біз мысалы дайректке жекесіне шығып жазып жатқанның өзінде көп жағдайда біз бірден бизнес ұсынбаймыз ғой. Бірден бизнес ұсынсаңыз сізді банк сразу банкқа тастайды и блок. Ол адам әрі қарай сізге жауап та бермейді, сіз ол адамды сол жүйеде қалдырасыз. Ал егер тек қана жалпы танысу үшін, қарым қатынасты қалыптастыру үшін жақсы белгілі бір әлеуметтік желідегі досың ретінде қалатын болса, көбінесе әркім өз аудиториясын өзі таңдайды. Мысалы мен үйде отырған көп балалы анамын, иә, бала күтімімен үйде отырған адам. Анамын. Мен сияқты аналарға мен көбінесе өзім жаңағы аккаунтын қараймын, личкасын қараймын, өзім сияқты өз деңгейімде жағдайы менімен ұқсас адамдарды көбінесе таңдаймын. Ну это целевая аудитория дейді көп жағдайда. Бұл ыңғайлы. Ортақ әңгіме бар, ортақ тақырыптар табылады, қызығушылығымыз да бір бағытта болуы мүмкін, да? Және мұқтаждығымыз да бір бағытта болуы мүмкін. Сол үшін әркім өз деңгейін өз таңдаған дұрыс. Ең қызығы кешегі соңғы таргетте келген бір ханым маған, Дельбора деген ханым, жақсы идея салды маған. Мына 100 доллар ақша менде жоқ деді, кәдімгідей айтып тұр. Өзі түсіндіріп жатырмын оған, енді WhatsApp-пен ғой сөйлесіп отқаным. Бәрін түсіндірген болдым, артына айтты, менде 100 доллар ақша жоқ дейді. Мен оны вообще таба алмаймын, да ауылда отырдым, қайда менде ондай ақша жоқ, менде істей алмаймын бизнесімді. Одан да жаңағы хайперлик дұрыс шығар, 10-15 мың тіктей-тіктей салып соны айналдырып отқаным дейді. Жақсы, өзіңіз біліңіз дедім. Бірақ сол 100 долларды 4 күнде қайтарып аласыз десем, сіз табасыз ба десем, табамын ғой, қарызға болса да дейді ғой, момент бірден. Адамдар мышлениесі былай, 100 долларды ол маған просто так беріп жатырмын деп ойлап тұр. Ол продукция алып жатырмын, жаңағы бұл заттан маған жақсы болады деген ой қалыптастырған жоқ, ол сенбей тұр. Ең қызығы да сол, ол сенбей тұр. Расында да результат болар осы продукциядан деген болса. Тасқа үнде эфир идет, прямой эфир. Прямой эфир идет. Сол үшін
офисте отырмын, прямой эфирді жүргізіп. Қазір енді сол кісінің айтқан идеясына қарай, әлгі 100 долларды қалай 4 күнде дәрі қайтарып алуының жолын бірге қарастырайық. Мен дасканы тақтан алып отырмын. Офиске соған бола келдім, осы тақтаға бола. Қазір бірге жазайық. Ең қызығы да сол. Так, мысалы, кешегі кісінің атын жазайын. Ренжімес маған, ол кісі бізде эфирде жоқ. Жеке өзіне видео түсіріп жіберермін. 100 долларға мысалы келді делік. Бұл 100 долларды ол кісі маған деді. Мен қарызға аламын. Егер 4 күнде қайтаратын болсам, 4 күнде осы қарызды қайтаратын болсам, арғай бизнес деп кетемін. Жақсы, мақсат бірінші очередь 100 долларды қайтару. Бұл бірінші мақсаты қарызды қайтару. Енді біздің маркетинг план бойынша системада бізде екі ножка жасаймыз. Екі ножка. Оған мен айтқаным, 100 долларды қайтару үшін сіз ең кемінде 8 адам шақыру керексіз деп. Ол лично өзі 8 адам шақырса бизнеске, 8 адамды тіркесе, ол мына 100 долларын бір күнде, екі күнде қайтарады. Ол 8 адам бір күнде тіркелсе де, екі күнде тіркелсе де. А мен оған орта есеппен 4 күн деп айттым. 4 күн. Ең қызығы, мысалы, 100 доллар келді. 100 доллар келді адам, екінші адамы, үшінші адамы келді 100 доллар. Көрініп тұрған шығар, иә? Төртінші адамы келді 100 доллар. Бесінші адамы келді 100 доллар. Алтыншы адамы келді 100 доллар. Жетінші адамы 100 доллар. Лично өзінің шақырғандары. Міне. Бұл маркетинг план жақсы білетіндер уже түсініп тұр, мен не айтпағымды, да? Бірақ мына жерде маркетинг планды жақсы білмейтін болсаңыздар, аралымызда новичоктар болса, соларға айтылған не вариант мынау. 8 адамын шақырды 4 күнде делік. Мынадан 10% реферальный бонус. Көрінбей қалды ғой. 10% реферальный бонус. Мынадан 10% реферальный бонус. Ортасы теңескен үшін тағы 5%. 25 доллар ма? Қараңыз. Тағы да 10%. Тағы да 10%. 10%. Ну, 10 доллардан айтайықшы, 10% демей қойынан. Доллар қылайыншы. Түсінікті болу үшін. Жерде процентті шармай қойып, 100 доллардан бәрі осындай түседі ғой. Ең түсінік түсі. Процент. 10% міне 8. Әрбір шақырған адамнан 10 доллардан түсіп тұр ғой. Момент түседі. Ол адам тіркелді ма, момент түседі шығына. Мына екі аяғы теңесті. Маркер, бір шығыз қоятыр. 5 доллар. Тағы да екінші аяғы теңесті. 5 доллар. Тағы да теңесті. 5 доллар. Осы жерде өздеріңіз есептеп қараңызшы. Реально 10 доллар, 10 доллар, 40, 40 мияқта, 80 ба? 85, 90, 95, 100. 100 доллар шықты ма? Уәде бергені 4 күнде қайтаратын 100 доллары шықты ма? Шықты. 8 адам не үшін личник деді. Осы қайтарылатын мені 100 доллары қарызы шықты. 100 доллар дейінші бұлай. Қайта уәде берген. Енді бұны әлде 4 күнде уақыт қойдық. Не құрлым? Ары қарай мына кісі, кешегі Дилбара ханымды, ары қарай ешқандай ақша салмайды, ары қарай ешқандай адам шақырмай ақ қойса да болады. Ол қарызын қайтарды, продуктысы жанында қалды. Енді ары қарай ол кісі табыс тапқысы келсе, мына шақырған адамдар ол кісінің таныстары ғой. Тез-тез кір, салған 100 долларды 4 күнде қайтарып аласың, ары қарай тағы да уже жұмыс істесең, уже тек қана табысқа шығасың. Қарызға алсаң да кір, 4 күнде қайтаратын жолын білемін деп уәде береді. Мына кісі, өйткені өзі солай келіп тұр. Мына адамдар өзінің танысы болғандықтан, мүмкін арғай осы кісілерге қарай команда жасауға көмектессе, өзіне жазбай. Иә, осы кісілерді жақсылап үйретсе, әркім өзіне салған 100 долларын өзі қайтарғысы келеді. Принципе, бұл матрицада емес, но матрицаның схемасына ұқсайды. Бұл жерде ешкімді алдап тұрған жоқ. Көп адамдар, білесіз бе, мен ең қызығы түсінгенім, Жетісай қаласына бір екі келіншек шықты маған.
1 миллион теңгені қарызға алған Каспи береді ғой моментальный приложениеден. Кәдімгідей кредит алғанда Qnet қателеспесем, соған момент салып жіберген. Қазір миллион салсаң, үстіне 700 мың теңге қосып аласың. Екі адамға кесең болды деп. Өзі сияқты қасында үйде отырған жаңа бала күтімімен отырған әйелдер бар ғой, сиыр сауып, үй шаруасымен отырған әйелдер. Бәрі барған 100 миллион теңге бәріне бере жатыр ғой Каспи кімсің демей. Бәрі алды да бәрі кірді. Сол Каспидің кредитін 3 жыл болды ма әлі сорлап төлеп отыр. Ал айтылған 700 мыңы жоқ. Оған не қайда ол? Я зат алған жоқ, я товар алған жоқ. Кейін болашақта путешествие сағаттар келеді сол ақшамызға делінген. Но оның артына адам тіркелген жоқ, команда жұмыс істеген жоқ. Адамсыз ешқандай команда жұмыс істелінбейді ары қарай. Пекарняда нан пісірсе, оны да адам үшін пісіреді ғой, адам өзі барып сатып алмаса ол нанды кім үшін пісіреді, оған өтпейді ғой. Хотя нанды ешкім жарнамаламайды, нан жарнаманы талап етпейді, кімге керек барып алып жейді, солай қалады. Қазіргі схема бойынша, мысалы, тезірек статус ашудың жолына келсек, да? Дәл осылай жұмыс істеген адам болса, мына жоғары жақта тұрған спонсоры 4 күнде қайтаратын өсіп, тесе жұмыс істегенін көрсе, спонсор, мысалы менің өзім лично, дәл осылай жұмыс істеген бірден әкелем десе, мен бүкіл таныстарымды осы кісінің астына қарай көрінтуге жазып беретін едім. Тез қосылып жұмыс істеген үшін. И әрқайсыңыздың да спонсорыңыз дәл осылай көмектесуге дайын. Тек жаңағы 4 күнде қайтаруға болады деген фишка, это реально рабочая фишка. Рахмет бұл кісіге, мен осы идеяға әкелгені. Әр нәрсе өзінің практикасында, өз уақытында жаңағы пайда болады. Сіздердің мен сұрақтарыңызды ше, мына жерде көрмей қалдым. Қыздар, сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер осы эфирде, осы тақырыпқа байланысты. Өйткені я следить за вашими комментариями не успеваю. Мынау схема, реально рабочая схема. Бұл жерде почему-то, во-первых, бұл менеджер статусының бірінші. Менеджер статусының бірінші жаңағы талабы бал жинағаннан бұрын личниктерін орындап қояды. Первый очередь менеджермен, жаңа бронзовый менеджермен маркетинг план бойынша личниктерін орындап қояды. Это очень важно. Бұл өте маңызды нәрсе. Ең бірінші вне очереди орындалатын нәрсе. Әр келген адам 8 адам тіркесең жеткілікті деп біз не үшін айтамыз, чтобы ары қарай осы 8 адамдарын үйретіп оқыту үшін. Мүмкіндігінше мен де жұмыс істеймін, мен де мынау 100 долларымды 4 күнде қайтарамын деген адам болса, ондай адамдар тезірек бизнеске қосылады. Қатты ақшадан қысылған адам ол тезірек тырысады. Ақшам жоқ деген әңгіме ол өтірік әңгіме. Қайдан болса да табады. Біреу ломбардқа барады, да? Әрине адамды ондай қиыншылық жағдайға итермелеген дұрыс емес. Бұл бизнестің халал жүргізу түріне жатпайды. Қарызды алып бастау деген түрде ол халал түрге жатпайды. Бизнес харам, бәрін алдап, бізді косяққа кіргізіп кетті деген әңгіме де жүруі мүмкін. Бірақ бұл жерде алдын ала басын ашып, түсіндіріп айту керек. Міндетті түрде 8 адам келмейінше сен ұйықтамайсың 4 күн бойы. Сен ешнәрсе ойламау керексің. Көмектес, ары қарай мен саған көмектесемін. Мүмкіндігінше мына адамдардың алдында жауапкершілік пайда болады. Сол кезде бұл кісіден жақсы лидер шығады. Өйткені ол команданың жауапкершілігін өз мойнына алады. Ең басты мақсат та сол. Каталогты негізі офистен алсаңыз болады. Қай қаладан тұрасыз, сол жақта хед офистен деген каталогта. Қазір каталогты сатып алуға болады мүмкіндігінше. Бірінші апрель мен 15 июль аралығында тіркелгендер, новичоктар, соларға каталог басында тегін берілді. Бір штук. Что у вас? Пакетик, кажи, что можно распечатать. А, каждый бір месяц, или тогда, значит, вести. Менің партнерым қасында
каталог жоқ болса, бізде личный кабинетте каталог бар, электронный вариант, соны компьютерден мынандай етіп распечатать екен, өзіне шығарып алған. Бұл сразу өзі А4 форматты өзі оқиды екен. Анық көрінеді. Көріп тұрсыздар ғой, иә? Анық көрінеді ішінде. Біздің Дилбара ханымның отзывы тұр ішінде каталогтың. Астына бүкіл описаниесі бар. Соңғы каталогта, мысалы, уже косметиканың описаниесі бар, соңғы жағында. Қалғаны бәрі бұрынғыша. Суставы, освежитель воздуха, бәрі барының ішінде. Бүкіл каталог. Осылай шығарында мына жер дыраколмен тесіп, артын былайлап шығын үйтеп қойған. Былай қарай. И байлап қойған. Это уже каталог. Черно-белый болса да, постоянно қолға алып жүрге болады. Егер новичоктар сатып ала алмаймын десеңіздер, тіпті кейде сатып алатын болсаңыз, офистерде таусылып қалады. Осылай жасап шығарып алсаңыздар да болады. Бұл да тиімді. Өзімен бірге алып жүрген. Және бұда анық көрінеді. Үлкендірек жазылғанда. Мынау каталогтарда мысалы майдалау ғой жазуы. Жазулар майдалау. Мен сияқты очки киетіндер, көзім нашар көретіндерді көру қиын. Описание косметики, кстати, уже косметика шықты. Косметикаға да адам шақыруға болады. Мен сіздерге айтайын ба? Ел адамдар бады ішпей кетсе де, дәрі ішпей кетсе де, мысалы да, бірақ косметиканы вне очередь алады. Тоналка, тушь, там, крема, лосьон, бәріне ақшаны аямай құяды. Кез келген әйел, әлгі жаңағы ауылда отырған салоншымын, ой, менде қайықтан деген әйелдің өзі күнде пайдалануды ұмытып кетсе де, бірақ косметика міндетті түрде ақша табады. Қазір бизнеске адам шақырудың ең жақсы түрі осы косметиканы презентовать етіңіз. Во-первых, бұл новинка. Жаңадан келіп шыққан производствода, и бұны жаңағы Францияның Шанель лабораториясы бар ғой, өзінің продукциясын шығаратын. Сояқта арнайы Марина Хиллс үшін өңдеп жасалған. Под наш бренд в том лаборатория заказан, да? Және бұда жас теріге арналған, және үлкен возрастқа арналған екі түрі бар. Тек қана үлкендерге арналған деп ойламаңыздар. Для каталог 1200 теңге тұрады. Сіздердің сұрақтарыңызға қарай бөлініп кетіп жатыр. Ойым. Карантин уақытында барлығымыз онлайн жұмыс істедік. Кешеден бері де, қазір мысалы карантинге байланысты тағы да 2 апта жауып жатыр қаланы. Түркістанның өзі кейінге қалды. Үлкен кездесулер не үшін кездесуге бару керек дейді. Үлкен кездесулерде адамдардың жеке өмір жолын көресіз. Кім, қалай, не үшін бизнеске келді. Көп жағдайда результаттар бөліседі адамның денсаулығына қарай. Әртүрлі жағдайда бұндай үлкен кездесулер. Неге бұл үлкен кездесулердің ең жақсы жағы бір-бірінен опыт, тәжірибе алмасқаннан үлкен пайдасы болады. Оның қажетіне өзімізбен өзім жұмыс істей берейік, соларды тыңдамай-ақ қойдым дейді. Одан маған не келіп кетер пайда бар дейді. Тіпті де сөйтіп айтатын адамдар да бар. Ол адамдардың өмірлік тәжірибесімен және өзіңіздің жеке басыңызда болатын мынадай проблемалар, қиындықтар, жаңағы кедергілер бизнес жолында да, соның барлығына көп сұрақтар аласыз. Сол үшін кабинеттен алуға болады. Сұрақ маған екен деп жатырмын. Иә, 1 августтен бастап курс доллары көтерілді. Оның ең жақсы жағы біздің бонустарымыз көбейді. Бұрыннан тіркелген партнерлар үшін ең жақсы жағдай. Бонустарымыз көтерілді. 5-6 мың теңге роль не играет еді, а когда бонусы приличные такие, $1000 бонусқа барған кезде, бұл әжептеуір салмағы бар ақша. Курс доллары өзгеретін содан. Сұрақтарыңыз бар ма маған? Мен эфирді бүгін көп созбаймын деген жарты сағат, өйткені мен қазір офисте жүргізіп тұрмын. Тақтаны, кабинетті көп ұстамай қояйын дегенмін.
Ал қыздар, ал қыздар, рахмет көп-көп сұрақтарыңызға да, эфирде болғандарыңызға да. Бүгінгі ой бөлістік, тәжірибе бөлістік бір-бірімізбен, да, сіздерді де тыңдап жатырмыз. Қанша спонсорларымыз, лидерлеріміз шығып жатыр осы проектке қосылып, бізге көмегі тисін деп, да, жаңадан келген партнерларға, енді команда тұрғызып жатқандарға. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін, үлкен жетістіктерге жетіңіздер. Жеке сұрақтарыңыз болса, жеке медиа қоя беріңіздер, мен всегда онлайнмын, барлықтарыңыз жауап беруге дайынмын. Жақсы, эфирді осымен аяқтайын. Жақсы, сау болыңыздар.